сәлеметсіздер ме, құрметті профессор, оқытушылар, студент жастар? Мен даусым естіліп тұр ма? Саламатсыз ба? Я естіліп тұр. Саламатсыз ба? Естіліп тұр. Бүгінгі ашық сабағымызды бастаймыз. Аш сабамыз генетика пәнінен. Адам генетикасы тақырыбында өткіземіз. Слайд көрініп тұр ма? Я көрініп тұр. Келесі бесінші слайдын көрініп тұр ма? Иә, көрініп тұр. Онда бүгінгі біздің сабағымыздың мақсаты адам генетикасын жалпы түсініп беру және оның зерттеу әдістеріне, тұқым қуалайтын ауруларға және осы аурулардың медициналық генетикалық консультацияларына тоқталып өтеміз. Сонымен бірге білім алушылардың логикалық қабілеттерін жетілдіру мақсатында біз сабақтың әдісі ретінде фронтальды сұрау және бинго ойынын ойнатамыз. Келесі жоспар бойынша біз адам генетикасына жалпы түсінік беріп өтеміз. Екінші, адам генетикасының зерттеу әдістеріне тоқталамыз. Үшінші, тұқым қуалайтын ауруларға. Соңғысы осы тұқым қуалайтын аурулардың медициналық генетикалық консультацияларына тоқталып өтеміз. Жалпы адамның генетикасын зерттейтін генетиканың саласын антропогенетика деп атаймыз. Негізінен адамның биологиялық пісіп жетілуі, мінез құлық қасиеттері тұқым қуалайтын гендердің бақылауында болады. Және ол атадан балаға беріліп отырады. Адам денесінде 500 триллион жасуша бар. Яғни оның адам денесінің әр дене жасушасы 46 хромосомадан тұрса, ал жыныс хромосомалары 23-ті құрайды. Яғни аталықта 23, аналықта 23 хромосома болады. Тек қана ұрықтану кезінде жыныс жасушалары яғни гаметалар қосылып, нәтижесінде зигота пайда болады. Яғни зиготада аталықтан берілген 23 және аналықтан берілген 23 қосылып 46 хромосоманы құрайды. Қазіргі зерттеулер бойынша, яғни адамның генотипінде 26 мыңнан 40 мыңға дейін ген бар. Және олардың сыртқа көрінуі, немесе көрініс табуы, ол сыртқы ортаға, әлеуметтік жағдайға және берілген тәрбиеге байланысты. Тұқым қуалаушылық заңдылықтары барлық тірі ағзада қалай жүрсе, адамда да тура солай жүреді. Яғни Менделеев заңдылықтары немесе Морганның тұқым қуалаушылықтың хромосома теориясы барлығы адамға да тән, басқа ағзалар сияқты. Генетика ғылымы қарастыратын тұқым қуалаушы пен өзгергіштік барлық заңдылықтар адамға да тән болып, себебі адам о баста біз білеміз тіршілік пайда болғаннан бері адамның Homo sapiens-тен жаралғанымыз білеміз, яғни адам тәрізді маймылдардан тұқым қуалаушылық пен өзгергіштік заңдылықтары адамда да ұрпақтан ұрпаққа беріліп және оның хромосомасында болатын гендердің бақылауында болады. Адамның жануарлардан айырмашылығы негізінен оның саналығы мен екінші сигналдық жүйесінің болуында. Соған байланысты адам барлық іс-әрекетін өзінің сана сезімімен атқарады. Ал жануарларда біз білеміз инстинкт, инстинктпен олар
шешім қабылдайды. Жалпы адамзат қоғамында, яғни эволюция барысында біз білеміз, осы саналықтың арқасында адам осындай нәтижеге жетті. Және ол жетілдіріп қана қоймай, өзімен басқа да тірі ағзалардың биологиясын зерттеумен және жетілдірумен келе жатыр. Соның негізінде және селекция ғылымы дүниеге келгенін біз білеміз. Және адамның генетикалық объект ретінде ерекшелігі оның генетикасын зерттеуінің қиындығында. Себебі біз адамға ешқандай тәжірибе жасалмаймыз. Біз тек қана жәндіктерге және тышқан немесе басқа да жануарларға ғана жасай аламыз. Сонымен бірге адам генетикасын табу ерекшелігі жынысы жағынан олар кеш пісіп жетіледі және әр отбасынан тарайтын ұрпақ санының аз болатындығы. Сонымен бірге ұрпақтың кіші ортасын теңестірумен мүмкін еместігі немесе хромосома санының көп болатындығында адамға тәжірибе жасауға болмайтындығы сонымен бірге яғни адамның тәжірибе жасау барысында мутация ұшырауына байланысты оның қиындығынан ұзады. Сонымен бірге негізінен адам генетикасын зерттеу барысында оның ұлтшылдық, нәсілшілдік сияқты әлеуметтік теңсіздіктерді ескеру керек. Ең соңғы жаңалықтардың бірінде, яғни 20-шы ғасырдың басында адамның генетикалық кодының табылуы болып табылады. Бірақ сонымен қатар қазір адамның генетикасын қазір кезде жедел зерттеумен бірге тұқым қалайтын ауруларының алдын алуға және диагностикалауға мүмкіндік берді. Енді адам генетикасын зерттеу әдістеріне келетін болсақ, оның бірнеше әдістері бар, соның ең негізгілері біріншісі генеалогиялық, яғни ол шежіре құруға негізделген, яғни атадан балаға берілетін белгілі қасиеттерін және мінез құлқының қадағалауына негізделген. Яғни ата бабаларында болатын белгілі қасиеттер келесі ұрпақтарында да көрінетінін біз білеміз. Екінші егіздік әдіс, яғни атайып тұрғандай, егіздер арасында жүргізіледі. Яғни егіздер дегеніміз бір мезгілде екі немесе одан да көп туылатын балаларды айтамыз. Егіздер негізінен монозиготалы және дизиготалы болып бөлінеді. Монозиготалы яғни бір жұмыртқалы егіздерді айтамыз. Яғни олардың белгілі қасиеттері және генетикалық жағынан 90%-ға ұқсас болады. Және оларды конкордантылық деп те атаймыз. Ал дизиготалы егіздер әртүрлі жұмыртқадан дамиды. Және олардың мінез құлқы және белгілі қасиеттері немесе түр келбеттері әртүрлі болады. Оларды диспартанттылық деп атаймыз. Цитогенетика әдіс атайтып тұр ғой. Цито яғни жасуша деген сөз шыққан. Олар микроскоптың яғни немесе электронды микроскоптың зерттеуімен хромосомаларды байқауға негізделген. Биохимиялық әдіс яғни бұл жерде аты айтып тұрғандай зат алмасу процестерінің бұзылуынан кейбір тұқым қуалайтын аурулардың пайда болатындығын анықтауға болады. Яғни генеалогия әдіс бойынша шежіре құру арқылы біз туыстар арасындағы аурулардың бірнеше ұрпақ бойы жалғасуын көруімізге болады. Осы шежіре әдісінің негізгі мақсаты жинақталған деректер бойынша шежіре құруға және талдауға негізделген. Бұл жерде айтып кететін жайт, шежіре құрастыруда ең басты бастайтын адамды біз пробант деп атаймыз, ал оның іні қарындастарын сипстер деп атаймыз. Шежіре құруда қолдан шартты белгілерді мына суреттен көруге болады. Яғни бұл жерде әрбір әйел болсын, ер кісі болсын белгі шарттармен белгілейді. Яғни осы негізінде шежірені құрастырамыз. Келесі егіздік әдіс.
Яни егіздерді ана айтып кетті, бір жұмыртқа және екі жұмыртқа болып бөлінеді. Бір жұмыртқа егіздер, бір сперматозоид ұрықтанған жұмыртқа жасушасынан пайда болады, яни бір бластуладан теңге екі бөлікке бөлінген дамиды. Яни оларда плацента немесе бағана бала жолдасы біреу ғана болады. Әртүрлі жұмыртқа егіздерде бір уақытта екі жұмыртқа жасушасын екі сперматозоид ұрықтандырады. Соның негізінде екі жұмыртқа егіздер пайда болады. Олардың плацентасы екеу болады. Бұл жерде бір жұмыртқалы егіздер, монозиготалы егіздер көрсетілген. Олар дизиготалы егіздер. Екі жұмыртқадан дамыған егіздер. Яғни әртүрлі жұмыртқа егіздердің генотипі әртүрлі болып, олар көбінесе екі жынысты болып келеді. Біреу ұл, біреу қыз. Негізінен адамның егіз туу көрсеткіші орташа есеппен 1%-ды құрайды жалпы адамзатқа шаққанда. Олардың үштен бір бөлігі бір жұмыртқа егіздерге тиесілі. Әртүрлі жұмыртқа егіздер. Бір қатар белгілері бойынша бір-біріне ұқсамайды. Мысалы, қан топтары бойынша, басқа да бет әлпеттері бойынша тағы басқа. Алғаш рет бұл әдісті, яғни егіздік әдісті ағылшын антропологы Галтон тапқан болатын. Бұл әдіс көптеген генетикалық зерттеулеріне кеңінен қолданылады. Яғни бұл әдіс арқылы тұқым қалаушылықтың қасиеті мен сыртқы орта жағдайын, яғни белгілердің дамуындағы айырмашылықтарды зерттеуге бағытталған. Негізгі статистика бойынша көбінесе осы егіздер экологиясы нашар аймақтарда егіздер көп туылады екен. Келесі әдіс цитогенетика әдіс. Бұл әдіс хромосомаларда микроскоптың көмегімен зерттеп, олардағы хромосома санын анықтауға болады. Яғни біз білеміз, дене жасушаларында 22 жұп аутосома болады, яғни 44 хромосома және бір жұбы жыныс хромосомасы. Әйелдерді XX, ерлерді XY болып келеді. Яғни 1956 жылы алғаш рет мұны түйе мен же анықтаған болатын. Бұл әдіс арқылы негізінен хромосомалық ауруларды анықтауда, хромосомалық картаны жасауда және мутациялық процестерді зерттеуге негізделген. Сонымен бірге цитогенетика әдіс арқылы қазіргі кезде біз әрбір жасушаның құрамын немесе оның қатерлі ісік жасушасын немесе жай жасуша ма сонда құрамын анықтауға болады. Бұл жерде цитогенетика әдісі арқылы қолданатын микроскоппен зерт объектілерін көруімізге болады. Келесі биохимия әдіс. Бұл әдіс негізінен тұқым қуалайтын аурулардың зат алмасу процестерінің бұзылуынан болатындығын анықтайды. Мысалы, қан диабеті, альканотенурия деген түрі оксидаза ферментінің жетіспеушілігінен пайда болса, фенилкетонурия деген ауру, немесе кем ақылды атаймыз, ол да, яғни фенил және аламин деген аминқышқылдардың жетіспеушілігінен болады. Альбинизм мен меланин пигментінің бөлінбеуінен, яғни бүкіл денесі және шашы ақ түсті, немесе меланин пигмент жетіспеушіліктен белгілі бір рең бермейді. Негізі биохимия әдісті қолдану нәтижесінде қазіргі кезде 500-ден аурудың түрі анықталды. Сонымен бірге осы биохимиялық ішінде модельдеу әдісі бар. Бұнда модельдеу әдісінде биология және математикалық әдістер қолданылады. Көбінесе бұл жерде мутация туғызатын ауруларды немесе адамда гематилия, ахондроплазия, бұлшық месопатиясы, қан диабеті сияқты ауруларды анықтауға негізделген. Осы тұқым қуалайтын ауруларды математика модельдеу әдісімен ауру баланың туылу ықтималдығын анықтауға зор мүмкіндігі бар.
Яғни биохимия әдісі арқылы, қан тапсыру арқылы жүргізіледі. Иммунология әдіс, яғни ол қан тобы мен резус фактордың функциялығын зерттеу негізінде пайда болды. Осы бағытта зерттеу барысында отбасын жоспарлап жүргендерге олардың резус факторы сәйкес келе ме келмей ме, келешекте ұрпақты жалғастыруда, яғни ұрықтың алдын ала өлуден сақтап қалу мүмкіндігін болжау негізінде бұл әдіс пайда болды. Яғни бұл әдіс арқылы мүшелер мен ұлпаларды ауыстырып салуға, трансплантация жасауда донорларды генетикалық талдау кезінде де қолданылады. Көбінесе туысты неке кезінде немесе туыстас, жақын туыстар арасында егер отбасын құратын болса, бұл әдісті пайдаланады. Популяциялық статистика әдіс, аты айтып тұрғандай, бір адам емес, бір адамның генотипі емес, популяциядағы қандай да бір аллелді тасымалдап жеткізушінің мөлшерін анықтауға негізделген. Біз білеміз, өткен сабақтарда популяциялар бізде үлкен популяциялар және кіші популяциялар болып бөлінеді. Кіші популяциялар 1,5-2,000-ға жуық адамды құраса, үлкен популяциялар 4,000-нан аса адамдарды құрайды. Бұл жерде, яғни текті қордың құрылымын анықтауға негізделген. Мен тұқым қуалайтын ауруларға тоқталатын болсақ, яғни тұқым қуалайтын ауруларды біз хромосомалық, гендік, геномдық деп бөлдік. Соның ішінде кең таралған хромосомалық аурулар, яғни аты айтып тұр ғой, хромосомалар санының өзгеруінен немесе оның құрылымының бұзылуынан пайда болады. Соның ішінде Клайнфельтер синдромына келетін болсақ, оның симптомдары жыныс бездері дамымайды, ақыл есі кем болады, аяғы мен бойы ұзын, бастары кішкентай болады. Даун синдромы, яғни ақыл есінің туа біткен кемістігі икемсіз болады, немесе тез жүрмейді, жүрек тамыры жүйесі мен ішкі секреция бездері дұрыс дамымайды, тағы басқа белгілерден көрінеді. Шершевский-Тюрнер синдромында, яғни бұл жерде әйелдің бойы керісінше аласа болып келеді, жыныс жетілуі баяу, көбінесе арттарынан ұрпақ қалдыра алмайды, себебі безеу болады. Бұл жерде Клайнфельтер синдромы, Даун синдромының көрінісі және Шершевский-Тюрнер синдромы. Келесі тұқым қуалайтын аурулардың гендік түрлеріне келетін болсақ, гендік түрлері, яғни гендердің өзгеру нәтижесінде пайда болады. Оларды аутосомды доминантты, аутосомды рецессивті, жыныспен тіркескен, және сонымен бірге Y хромосомасымен тіркескен деп бөлінеді. Бірінші түріне келетін болсақ, яғни аутосомды доминантты түрлеріне брахидактилия, қысқа саусақтылық және бакалидактилия, алты саусақтылықты жазғызамыз. Аутосомды рецессивті түріне фенилкетонурия ауруы, яғни ақыл есі кем, күлегеш болады, және узиопатия, оларда мишықтың өзгеруі, яғни мишық дұрыс дамымағандықтан теңселіп жүреді. Келесі жыныспен тіркескен рецессивті түріне гемофилия жатады, оны білеміз қанның ұйымауын, қан ұйымайтын ауру. Сонымен бірге дальтонизм, түсті ажырата алмайтын ауруды айтамыз. Игрекпен тіркескен тұқым қалауы, яғни аты айтып тұрғандай, тек қана ер кісілерден берілетін, яғни игрек хромосомасымен тіркесіп тұқым қуалайтын ауру. Ол ұл балаларына беріледі, яғни оларда XY болғандықтан гипертрихоз генін айтуға болады, яғни бұл жерде құлақ қалқанының тұтасуын келтіруімізге болады. Яғни бұл жерде бағана екі саусақ кемдер бағана айтылып кетті, брахидактилия және алты саусақтылықтар полидактилия. Бұл ахондроплазия, бойы өспей алады, бұл фенилкетонурия ауруы,
Гемофилия ауруатқан ұйымайтын ауру. Ол гипертрихоз гені және Y хромосомасымен тіркес болады. Жалпы біздің бүгінгі сабағымызды бекіту мақсатында студенттер арасында кішігірім ойын ойнатамыз. Слайд көрініп тұр ма? Жоқ, апай, көрініп тұрған жоқ. Ендіше. Көрініп тұрған жоқ, апай. Дәстүрінде экраны деп тұр тек. Енші. Көрініп тұр. Енді. Студенттер, енді осы сұрақтарға жауап беру арқылы әрқайсыңыз жеке-жеке ұпай жинайсыздар. Бірінші сұрақ, мутация дегеніміз не? Мен жауап берейінші, Асан Қабдоловпын. Мутация дегеніміз ағзадағы ДНК-ның мөлшері мен құрылымының өзгеруі. Дұрыс. Орынкүлге бір ұпай. Келесі мутация терминін қай ғалым енгізді? Мен жауап берейінші. Кім? Мутация терминін дефриз енгізді. Кезекпен айтамыз. Келесі мутагенез дегеніміз не? Мейдеш апай, мутациялардың пайда болу процесін айтамыз. Дұрхабай, меруерт, иә? Иә. Келесі мутагендер дегеніміз не? Апай, мен жауап берейінші. Пәрсенбайға жауап беріңіз. Мутациялардың пайда болуына алып келетін факторларды мутагендер дейміз. Дұрыс. Пәрсенбайға дұрыс. Апай, келесі генотиптің өзгеру сипаты бойынша мутациялар нешеге бөлінеді? Мен айтайыншы, арқасын алтын. Айтыңыз. Төрт түрге бөлінеді. Хромосомалық, гендік, геномдық, цитоплазмалық мутация. Дұрыс. Келесі генді мутация дегеніміз не? Апай, мәтен жарқа салтынай. Гендердің молекулалық құрылымының өзгеруінен болады. Гендік мутация дегеніміз. Келесі, геном мутация дегеніміз не? Мен айтайыншы, Асан Қабдоловпын. Хромосома санының өзгеруіне байланысты болатын мутацияларды геномды мутация дейміз. Дұрыс. Келесі, басқа топтардан жоқ айтатын геномды мутациялардың қандай түрлері бар? Мен айтайыншы, апай, екі түрі бар. Жарқасын алтынай. Популярлық, гетероплондық, иә. Полиплоидия дегеніміз не? Апай, мен жауап берейінші. Гүлдана. Гаплоидтың хромосома санының еселеніп көбеюін айтамыз. Келесі хромосома мутация дегеніміз не? Апай, мен айтайыншы, арқасын алтынай. Хромосомалар құрылымының өзгеруінің салдарынан болатын мутацияны айтамыз.
Дұрыс. Келесі хромосома мутацияларын неше топқа бөлеміз? Мен айтайыншы. Инверсия, дубликация және транслокация деп төрт түрге бөлінеді. Келесі, делеция дегеніміз не? Инверсия дегеніміз не? Апай, мен жауап берінші. Гүлдана айтыңыз. Хромосоманың бір бөлігінің 180 градусқа бұрылып орналасуы. Дұрыс. Келесі дубликация дегеніміз не? Апай, мен айтыңызшы арқасы алтынай. Хромосоманың белгілі бөлігінің екі еселенуі дубликация. Алтынай, жылдамыз ғой. Транслокация дегеніміз не? Мен айтыңызшы Санхан Орынкүл. Гомологты емес хромосомалардың үзілген бөліктерінің бірінің орнына бірі ауысып келіп отыруын айтамыз. Дұрыс. Келесі генді мутацияның пайда болу себептері. Апай, мен тенш. Айтыңыз. ДНК молекуласындағы белгілі бір нуклеотидтердің түсіп қалуы, екіншісі нуклеотидтердің немесе триплеттің орнын ауыстыруы, үшіншісі бір нуклеотидтің дубликацияны алуы, төртіншісі бір нуклеотидтің орнына басқа бір нуклеотидтің орналасуы. Ал. Плазма гендерінің өзгеру нәтижесінде ағза белгілерінің өзгеру болып табылады. Дұрыс. Келесі цитоплазма мутация. Пластидті мутация және цитоплазма құрылымдарының қызметінің және морфологиялық өзгеруі. Келесі сұрақ. Митохондриялық тұқымқуалаушылық дегеніміз не? Апай, мен айтайыншы алтынай. Айтыңыз. Өзгерістердің митохондрия арқылы ұрпақтан ұрпаққа берілуі. Дұрыс. Келесі каминатиті өзгеріштік. Келесі мутация термині қай жылы енгізілді? Апай, мен айтайыншы алтынай. 1900 жыл. Меруерт. Алтынай 1900 жыл дедім, апай. Егеуіңізді бөліп қоямыз. Бізде айтайық та, қыздар. Кезекте айтсыңдаршы. Ердәулет, айтыңызшы келесі. 21 хромосомада жетіспеушілік ағзада қандай ауру туғызады? Бейкамия ауруын туғызады, апай. Бейкамия ауруы. Дұрыс. Келесі сұрақ. Натсон мен Филиппов 1925 жылы алғаш рет нені дәлелдеді? Қадис әлерінің әзерінен саңырау құлақтың тұқым болайтын белгілері мен қасиеттерінің өзгергендігін дәлелдеген. Дұрыс. Келесі пластид мутация мысал келтіріңіз. Нетеш, эвгленаны ұзақ уақыт қараңғы ортада ұстаса, оның пластидтері жойылады және нәтижесінде эвгленаның мутантты штамы пайда болады деді. Дұрыс. Келесі полиплоидты формалы алу үшін қандай химиялық элемент пайдаланады? Апай, мен айтайыншы жарқасы алтынай. Азот оксиді. Азот оксиді. Азот бір валент оксиді. Кімге қоямыз? Алтынай. Келесі кезең. Дұрыс. Келесі кезең бинго ойыны.
бұл жерде баны ұпайларына емес, несіне қарай түскен санына қарай ұпай жазылады. Қандаймыз болсын. Бірінші сұрақ бір деген сан жазылды. Адамның тұқым қалаушын зерттейтін ғылым қалай аталады? Генетика. Генетика. Адамның тұқым қалаушылығын зерттейтін ғылым қалай аталады? Бағана сабақтың басында айтып кеттік қой. Цитогенетика ма? Дұрыс емес. Ешкім жауап бермеді. Ешкімге ұпай бұйырған жоқ. Адам генетикасы. Келесі сұрақ. Тез-тез жауап береміз. Мен деген студенттер ғана жауап береді. 15 ұпай кімге бұйырады екен? Хромосомал аурулардың не себептері? Апай, мен жауап берейінші, арқа салтынай. Аха. Жасушалардың мейоздық бөліну кезегінде хромосомалардың гаметаларға теңде ажырауы. Ажырауы ма? Ажырамауы ма? Теңде ажырамауы. Ажырамауы. Ажырамауы десе керсінші. Теңде ажырасыса. Хромосомалар болмады. Келесі. Төрт ұпай. Кімге бұйырады екен? Әке шеше жағынан туыс адамдардың бір-бірімен некелесуі. Апай, мен жауап берейінші. Алтынай. Теш, апай. Апай, туыстың неке. Туыстың неке. Неке, иә. Бір-бірімен. Кім айтты туыс неке деп? Ердәулет. Апай, бәріміз айттық. Ердәулет, жарайды. Төрт ұпай. Келесі. Консультацияның бірінші кезеңінде аурудың диагнозын анықтау үшін қандай әдістер қолданылады? Апай, мен апай, шежіре цитогенетикалық және биохимиялық және тағы да басқа. Орынклет. Кім жауап берді? Не алып па? Орынклет. Асанхан Орынклет жауап берді. Апай, айтты. Шежіре цитогенетикалық және биохимиялық. Мен деп айтыңыздар деп айттық қой. Бірінші арқасын алтынай мен деген сақтады. Айтамын. Келесі. Екі ұпай кімге бұйырады екен? Қай әдіс арқылы туыстар арасында аурулардың шыққан тегіне шежіре құру арқылы зерттеп анықтайды? Ең оңай. Мен айтайыншы. Айт, не бұйырады? Биохимиялық әдіс. Дұрысыңыз. Келесі. Шежіре құру арқылы деп айттық бағаны жүз рет. Шежіре құру арқылы қайсы әдіс еді? Атадан балаға беріледі белгілі қасиеттер шежіре құру арқылы деп. Шежіре құрасты белгілер қойылады деп айттық. Генеалогиялық әдіс. Дұрыс. Биохимиялық әдіс емес пе, апай? Генеалогиялық әдіс. Генеалогиялық онда. Ахмедова Дина дұрыс. Келесі екі ұпай Динаға. Алты ұпай кімге бұйырады екен? Қай әдіс арқылы тұқым қалайтын аурулардың зат алмасу процестерін. Апай, мен айтайыншы. Алтынай бірінші. Биохимиялық әдіс. Дұрыс. Алтынайға алты ұпай. Келесі. 17 ұпай. Жүрекке қарай ауырудың түрін анықтаңыз. Мен айтайын. Апай, мен айтайын. Арқа салтынай. Ердәулет айтсын. Апай, мен айтайын. Ердәулет. Ердәулет. Гипертрихоз. Гипертрихоз ауруы. Дұрыс. 17 ұпай Ердәулет бойы жетті. Келесі 3 ұпай. Шежіре құрасты. Мен айтайын. Апай, мен айтайын. Жарқа салтынай. Апай, мен айтайын. Ердәулет бастан. Ердәулет қайсы? Пробант. Дұрыс. Пробант. Келесі. 5 ұпай кімге бұйырады екен? Бір мезгіл 2 немесе 2-ден көп болатын балалар. Кім? Бір мезгілде. Екіден көп туған балалар не деп атаймыз? Егіздер ма? Егіздер деп па? Егіздер. Меруерт дұрыс айтты. Мен айттым ғой. Кім айтты? Мен айттым. Апай, Гүлдана. Қарсыбекова ма? Кешіресің, Меруерттің дауысын ұқсап кетті. Қарсыбекова 5 ұпай. Келесі. 18 ұпай. Сүрекке қарап аурудың түрін анықтаңыз. Фарида, жоқ. Ай, өтірік.
Тез-тез қызда уақыт кетеді, бір минут қалды. Ишқайсын білмеңізді, ахондроплазия. Келесі, он ұпай. Адамда тұқым қолайтын ауылар қандай топтарады? Ой, мен айтайын жарқас, алтынай. Алтынай айт. Гендік және хромосомалық ауру. Дұрыс. Алтынайға он ұпай. Келесі, жет ұпай. Бір жұмысқа егіздердің генотип бір келкі, барлы белгілер ұқсас. Апай, мен айтайын жарқасын. Мен айтайын. Орын күл айтты, орын күл. Мен айтайын. Конкордтантылық деп аталады. Дұрыс. Оның күл жетті бұл. Келесі. 19 бай. Сүретке қарап ауырын түрін анықтаңыз. Полидактилия. Полидактилия. Қарсынбек бұл. Апай, айтып айтқан жоқ бұл. Шығайсың. Кім жауап берді? Мен айтайын. Алтай жауап берсінші. Апай, мен айтайыншы. Орын күл айтшы. Полидактилия. Не жерде несі саусақ болып тұр? Алтау. Бес саусақ. Бес саусақ көрді. Көп саусақ болып тұр. Кім айтты?